Ғашықпын, шын ғашықпын сол адамға. Мен болмасам болмайын сол аман ба? О тәңірім, неткен жан қайрылмайтын, жүрегі теңбе әлде қоладан ба? Ғашықпын, қайтып оны жасыра алам? Бір алтын оның тал шашы маған. Сағынайын, таусыла сағынайын, сағынышқа жаралған ғашық адам. Ғашықпын өлеңі махаббат лирикасының шыңы. Мұқағали сезім мен сағынышты шынайы жеткізген ақын. Ғашықтықтың символына айналған өлең ерекше әсер береді. Бұл өлең әрбір оқырманға терең сезім сыйлап, бірталай ғашықтардың сезімін жеткізуге көмектесті. Бұл өлең ғашық болған әр адамға таныс сезім туралы. Айта алмай қалған сөздің, іштей ғана өртенген жүректің өлеңі. Бір ғана адамның емес, тұтас бір дәуірдің махаббатын сөйлеткен туынды. Ғашықпын, шын ғашықпын сол адамға.